өмірім бөліп жарған емеспін. Бірақ оқушыларымның арасында өлеңге құмарлары да бар. Сол сияқты біздің жас ұлан Қазбек өлеңге құмарлығымен бүгін Қалқаман Сариннің Еркіндігім атты өлеңін сіздерге оқып беремін дейді. Қалқаман Сарин, еркіндігім. Еркіндігім, қасиетім, қастерлім, өзің барда, өзегімде жоқ шермің. Кеше сенің келбетіңді арман қып, боданынан бұғауландық басқа елдің. Бабалардың басын тігіп бәйгеге, аналардың жанарына жас бердің. Уай еркіндік, қош келдің, өзегімде өртке ораған қоғамда, өз үйіме өзім өгей болам ба? Алшаң басып жүре алмай алталаш, азаттығым қадіріңде жоқ онда. Саған жету қиын болса қаншалық, сақтап тұру қиынырақ оданда. Алла берген азаттықтың әр сәті аманат қой, маған саған оғанда. Саясатқа сермей алмай семсерді, езгі күнге тері қылды менсемді. Желтоқсанда жалынады жастығым, құрсау болған темір қоғам теңселді. Есте даңқы қыршындардың қалды ма? 86 ерлігім бе ең соңғы? Уай еркіндік, құның немен өлшенді? Уай еркіндік, құның немен өлшенді? Сені көксе, боздақтарым өлсе өлді. Сенің менің ең ғажайып өлеңім, ең шуақты, ең шырайлы, ең шерлі. Әр таңда сүйіншілеп тұрайын, Құдай берген ғұмырымда өлшеулі.